саламатсыздар ма құрметті көрермендер сегіз жүз жетпіс сынып математика тамыры баспасы теңсіктерді мүшелеп көбейтіндер. көбейтейік және оқулықтағы егер а үлкен б с үлкенді және а б с д оң сандар онда а, с үлкен б д болады демек теңісзтіктің үлкен жағына үлкен жағын көбейтсек кіші жағына кіші жағын көбейтсек теңсіздік белгісі сақталады біріншісі төрт үлкен бір және жеті үлкен бес демек үлкен жағына үлкен жағын көбейтемін 4 көбейту жеті үлкен болады кіші жағына кіші жағын көбейтемін бірді беске көбейтемін төрт жетім жиырма үлкен болады бір бесім бес теңсіздік орындалып тұр екіншісі бес кіші тоғыз және екі кіші төрт сонымен бесті екіге көбейтем, ол кіші болады тоғызды төртке көбейткеннен бес екім он кіші болады тоғыз төрт отыз алты теңсіздік орындалып тұр және үшіншісі нөл бүтін оннан бес кіші үш және төрт кіші бес сонымен кіші жақтарын көбейтемін нөл бүтін оннан бес көбейт төрт кіші болады үш көбейту бес нөл бүтін оннан бесті төртке көбейтсем екі кіші болады үш он бес және төртіншісі алты үлкен төрт және жеті үлкен екі үлкен жақтарын көбейтем сонымен алты көбейту жеті үлкен болады кіші жақтардың көбейтіндісінен төрт көбейту екіден алты жетім қырық екі үлкен болады төрт екім сегіз келесі бесінші тоғыз кіші он және үш кіші бес сонымен кіші жақтарын көбейтем тоғыз көбейту үш кіші болады үлкен жақтарын көбейтіп жазамын он екі көбейту бес тоғыз жеті кіші болады он екіні беске көбейтсек алпыс және алтыншы есеп сегіз үлкен үш және алты үлкен екі сонымен үлкен жақтарын көбейтеміз сегіз көбейту алты үлкен болады кіші жақтарын көбейтінсі, үш көбейту екіден сегіз алтым қырық сегіз үлкен болады үш екі алты сонымен біз теңсіктердің қасиеттерін пайдаланып теңсіктерді мүшелеп көбейттік тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар